Сәлеметсіздер ме, балалар? Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта екі таңбалы сандардың моделін құрып үйренеміз. Балалар, модель деген сөзді қалай түсінесіздер? Модель деген сөз француздың модель, латынның модулус деген сөзінен алынған. Өлшемі, үлгісі деген мағынаны береді. Балалар, қазір бізге санау таяқшалары қажет болады. Өздеріңде барлық санау таяқшаларын және оны буып байлайтын жіптеріңді, резеңкелеріңді алдарыма дайындап қоя қойыңды. Санау таяқшаларын қалай тез санауға болады деп ойлайсыздар? Қаны ойланып көрейікші? Дұрыс, балалар. Санау таяқшаларын тез санау үшін онынан жинақтап санағаныңыз тиімді. Олай болса, санағыштарыңызды 10-10-нан жинақтап байлап ала қойыңыздар. 10-10-нан жинақтап болып байлаған кезде неше бума болды? Бұл бумалардың саны ондықтарды білдіреді. Ал артылып қалған таяқшалар бірліктерді білдіреді. Мысалы, 2 бума болып, 3 таяқша артылып қалса, 2 ондық 3 бірлікті білдіреді. Яғни, бұл 23 саны. Олай болса, экранға назар аударайықшы. Осы экранда берілген сурет бойынша сандарды атап көрейік. 2 ондық 4 бірлік бұл 24 саны. 4 ондық 2 бірлік 42 саны. 5 ондық 5 бірлік бұл 25 саны. Балалар, енді осы алған білімдеріңді пайдаланып, төмендегі тапсырманы орындап көріңіздер. Ал енді тексер балайық. 7 ондық 6 бірлік, бұл 76 саны. 8 ондық 1 бірлік, бұл 81 саны. 10 ондық 0 бірлік, 100 саны. 4 ондық 7 бірлік, 42. 5 ондық 5 бірлік, 55. 8 ондық 2 бірлік, 82-ні білдіреді. Дұрыс. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, кестенің бірінші қатарында сандардың жазылуы көрсетілген. 57, 36, 28. Келесі қатарда санның моделі көрсетілген. Санның моделі санау таяқшалары және геометриялық фигуралар арқылы берілген. Ал үшінші қатарда осы сандарды разрядты қосылғыштардың қосындысы түрінде қалай жазу керек екені көрсетілген. Мысалы, 57 саны 5 ондық және 7 бірлікті құрайды. Ал осы санның моделін 10-10-нан жинақтаған 5 бума және 7 таяқша арқылы бейнелеген. Бұл 57 санының моделі. 57 саны разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде қалай болады деп ойлайсыңдар? Ойланайықшы. Дұрыс, 57 саны разрядтық қосылғыштардың қосындысын түрінде бұлай жазылады. 57 бұл 50 мен 7 сандарының қосындысы. Ендеше балалар, әрғарай 36 және 28 сандарының разрядтық қосылғыштарын қосындысы түрінде өздерің жазып көре қойыңдар. Дұрыс, 36 саны 30 және 6 сандарының қосындысы. Ал 28 саны 20 мен 8 сандарының қосындысы. Мұндағы 36 сандағы 30 және 6 саны разрядтық қосылғыштар болып табылады. Енді 35 және 42 сандарының разрядтық қосылғыштарын өздерің жазып көре қойыңдар. Сонымен қатар осы сандардың моделін құрыңдар. Санның моделі үшін қандай заттарды таңдадыңдар? Жарайсыңдар, балалар. Санның моделін құруды үйрендіңдер деп сенемін. Енді келесі тапсырманы мұқият тыңдайық. Есептің қысқаша жазылуына және сызбасына қара. Бірінші күні кітапханаға біздің сыныптан 10 оқушы, екінші күні 9 оқушы келді. Ал үшінші күні бірінші және екінші күні неше оқушы келген болса, сонша оқушы келді.
Үшінші күні кітапханаға неше оқушы келді? Балалар, бірінші күні кітапханаға қанша оқушы келді? Иә, 10 оқушы келді. Екінші күні ше? Дұрыс, екінші күні 9 оқушы келді. Ал үшінші күні неше оқушы келді? Кітапханаға бірінші және екінші күні. Барлығы қанша оқушы келсе, үшінші күні сонша оқушы келген. Демек, үшінші күні кітапханаға келген оқушылардың саны белгісіз. Үшінші күні кітапханаға келген оқушылардың санын табу үшін не істейміз, балалар? Дұрыс, бірінші және екінші күні келген оқушылардың санын қосамыз. Есептің шешуін жазайық, балалар. 10 мен 9-ның қосындысы 19-ға тең. Бұл жердегі 19 саны үшінші күні кітапханаға келген балалардың санын білдіреді. Дұрыс, енді не жазу керек? Жауабын жазуымыз керек, жаза қойыңдар. Иә, жауабы үшінші күні 19 оқушы келген. Тексеріп алайық, балалар. Енді балалар осы 19 санын қандай разрядтық қосылғыштардың қосындысымен ауыстыруға болады? Ойланайықшы. Дұрыс, 19 сан 10 және 9 сандарын қосындысымен ауыстыруға болады. Мұндағы 10 және 9, 19 санының разрядтық қосылғыштары болып табылады. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылап жіберейік. Егер де берілген критерий бойынша сабақты меңгерген болсаңдар, құстымсық белгісін қойыңдар. Екі таңбалы сандардың моделін құра аламын. Екі таңбалы сандарда разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаза аламын. Разрядтық кестені пайдалана аламын. Бүгінгі сабақты жақсы меңгердіңдер деп ойлаймын. Белгілеп болсаңдар, енді оқулықта қалған тапсырманың бәрін өз беттеріңізше үйде орындайсыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі көріскенше, қош сау болыңыздар, балалар.